әртүрлі жастағы көрермендерге арналған. Ассаламу алейкум. Бұл берекелі шаңырақ бағдарламасы. Біз дәл қазір оңтүстік Қазақстан облысы темірдей балуандарды шығарған Темірлан елді мекеніндеміз. Бұл күнде Ыстыбаевтар десе жүрегі жылымайтын қазақ жоқ. Түркіменстанда өткен Азия ойындарының қола жүлдегері, қазақ күресінен екі дүркін Азия чемпионы және биылғы 2017 жылғы әлем чемпионы Әділжан Ыстыбаевпен танысатын боламыз. Жас та болса үлкен беделге ие болған жас отбасымен бірге танысайық. Ассаламу алейкум. Қайсыңыз? Ассаламу алейкум. Әділжан, біз Асыл арна телеарнасынан келіп едік. Берекелі шаңырақ деген бағдарламамен. Өзіңмен таныссақ деген ниет бар, Құдай қаласа. Болды, танысайық. Досымыз екеміз таң жаттығу жасап. Бәрекелді. Не ме? Күні көшірді дайындықтасыңдар ма? Жоқ, негізгі жаттығу қалада. Ауылда жүрген кезде үстіп. Келіп досыммен бірге тер шығарып. Бәрекелді, рұқсат болса онда. Анашым, Асыларына телеарнасынан қонақтар келіп жатыр екен. Қазір үйге үй жаққа барамыз. Үйінде ме екен? Үйде екен, үй жаққа барайық. Жүріңіз. Келіңіздер, кіріңіздер. Рахмет. Мені менің отбасым. Бәрекелді. Төрдегі аңжолықты анам. Анаңыздың қолын алайық. Аман сапа, қалайсыздар? Рахмет. Әділжан ұлыңыз деп келдік апа. Рахмет. Ал, Әділжан, енді міне отбасыңа келіп, осындай палуан шыққан отбасын көзбен көріп жатқанымызға бізде шын жүректен қуаныштымыз. Енді бізді өз отбасыңмен таныстырып өт. Отбасыда бір ұл қыз, бір қыз, бір ұлымыз, соны анамыз осы жағдайға жеткізіп, өсіріп, өндіріп, тұмсықтыға шоқтырмай, қанатта қақтырмай, әке орнына әке болып, ана орнына ана болып. Бәрекелді. Сол өсіріп отқан жағдайы бар. Осы бірінші Аллаға, екінші осы анамызға рахмет айтамыз. Осында жағдайға жеткізген. Анамынау Бәйдібек ауданы, Жүзімдік деген ауылының тумасы, Сәрсенұлы Ақтолқындай. Мадина, өзімден кейінге қарай өсіп келе жатқан қарындасым. Өзіңе аманат екен де болдыңыз? Өзіме аманат. Құдай қаласа. Келіншегім есімі Гүлдана, анау Сарағаш жерінің тумасы. Осы үйленгенімізге 4 ай болды, жақында үйлендік. Бәрекелді, құтты болсын. Шаңырақ құрғанбыз. Апам шаңырағына тағы бір қыз қосылып, құдай қаласа. Дұрыс, бәрекелді. Бұл жігіттер? Мына жігіт, екі жігіт тайғылындай тесіп өскен бірге достарым, класстастарым. Есімі Тоқтар, мына жігіт есімі Төле, көршім әлі досым. Дұрыс, бәрекелді. Жарыстарға бірге барып тұрасыңдар ма? Иә, бірге барамыз. Осы күнге дейін күрескен палуандар ғой, мына Темірланнан көп палуандар шыққан. Өзім шыққан қойып кетті ме? Өзім шыққан екен, бір өзің шалып берді қойып кеттіңіз. Дұрыс қой енді, әр кезде дем беретін достар керек қой әр күнге. Ал енді анаң осындай жетістікке жетуіңе қандай бір жол көрсетті, қандай бір жәрдем берді? Кішкентайымызда мысалы тәрбиелеп, құнттап бізді мысалы жаттығуға. Балалықпен бармай қоятымыз бар. Соның бәріне қадағалап, өзі апарып кейді, өзі әкеліп жүретін кездерде болды. Өмірде әртүрлі қиын жағдайлар болады. Сол спорттық қатысып жүргенде, мысалы, спорттық киімдер алу деген жарысқа бару, оның бәрі ақша болды бұрын, мысалы. Соның бәріне көмектесіп, бар тапқанын бізге беріп, ауадан палуан болып, батыр болып, салбырап түскен жоқпыз. Осы алып анадан туады дейді ғой. Бәрекелді. Сонда бірінші анамыздың арқасы. Осындай дәрежеге жеткізіп,
қиын кезде ақылын айтып, ойын айтып, дұрыс емес жерлен дұрыс емес, балам былай болады, өмірде былай жерде былай болады деп. Сол анамызға. Енді мұны тұрмыс құрғанына 4 ай болса да палуанға қалай жағдай жасап жатыр кейін шегіңіз? Палуан деген өзі спортсмен деген өте күтініп жүретін. Күтім көп қажет ететін адам мысалы. Соның бірі мынау анам және осы отбасым ғой бірінші. Қолдау жасайтын келіншегім барлық жағдайды жасап отыр енді. Жай-жай үйреніп. Бір чемпион болған кезде, жетістікке жеткен кезде бірінші кімге хабарласасыз? Бірінші отбасыма, анама хабарласам. Анаңа сол келіншегіңіз. Келіншегіңіз хабарласасыз. Бәрекелді. Анамыздан асып кетпейміз ғой. Иә. Қазір енді бәріміз қазақпыз ғой. Мынау жан-жағымыздан неше түрлі жағдай көреміз. Үйдің жалғыз ұлы болса да, келіншегімен бөлек тұрып жатқан қаншама жігіттер бар. Өзің қазақ ретінде, қазаққа жанашыр ретінде қандай бір үлгі айтадың ба оларға? Өзіміз мынау кішкентай кезімізде туылғанда мысалы сәби тамақ ішемедік. Жиямадық, соның бәріне көмектесіп, жуатын жуып, өсіріп, осындай жағдай жеткізгенде тастап кеткен деген дұрыс емес деп ойлаймын. Ананың қадіріне мысалы ақысынан Меккеге үш рет арқалап апарсаң да құтылмайсың дейді ғой. Өмір бойы құтылмай кетесің. Жәннат анаңның табанының астында дейді ғой. Пайғамбарымыз айтпақшы. Жәннат анамызға өмір бойы қызмет етіп өту керек. Сол қанша жер ұсыныс тастайды ғой енді сенді жігіттерге. Бірақ осы темірланда жүргенінде сол себеп шығар, қара шаңырақтан алыстамай. Үлкен бір себептің бірі сол деп айтсам да болады. Өйткені мен кезінде Алматыдан да шықтым, Алматыда оқып жүрген кезімде. Содан бітірген екен сол елге оралдым. Сол отбасыма, анам жалғыз өзі, қарындасым бар. Үйде бір еркек керек. Әр отбасыда мысалы. Өте дұрыс. Алматыдан да, Астана қаласынан да ұсыныстар келді, осы жылда келді. Бірақ мен өзім анам тастап кете алмаймын. Ол жаққа барған екен, сол жақта жаттығу жасау керек, сол жақта тұрып үйде өз жалғыз өз қалып кетеді. Бірден бір себептің бірі сол. Енді бір берекелі шаңыраққа айналуға, болмаса бір үлгілі отбасы болуға барынша көңіл бөлесің бе? Кейде енді спорттан қол тимейді, әркім өз саласында мықты болғысы келеді дегенмен енді бүкіл береке үйден ғой. Әрине, береке отбасыдан ғой. Қандай болуды армандайсың өзің? Отбасым түгел, бала шағалы болып, соларға үлгілі тәрбие беріп, жақсы иманды ұл қызды тәрбиелеп, сол арман. Алла қаласа, Алла қаласа. Ниетіңе жеткізсін. Рахмет. Ақтолқын апа, мынау елдің алдында жүрген жігіттер тегін жерден шықпайды ғой өзі. Түбінде тектілік болса, жаңағы елдің алдында бүкіл қазақтың намысын қорғау деген ол үлкен нәрсе. Енді біздің Әділжанның әкесі қандай кісі еді? Әділжанның әкесі ол бір 15 жыл болды өмірден кеткеніне. Ақ көңіл жақсы кісі еді. Ер иықты келеді деп, иықты келген ұзын бойлы. Балаларын қатты жақсы көретін. Енді өмірдің заңы ғой. Бұстарда әйтеуір қатарынан қалдырмай өсіріп жеткізуге тырыстым енді. Міне соның нәтижесі мына балам үлкейіп елдің алдына шығып үлкен жетістіктерге жетіп жатыр. Қызым бой жетті. Осылардың енді рахатын көріп Құдай қаласа мына немере сүйсем келін түсірдім. Құдай қаласа иә. Сөйтіп үлкен әже болып апа болып отырсам деген ниетім бар. Алла ниетіңізге жетсін. Осы балаларыма амандығын тілеп. Сол мына әуелі Алла, одан кейін мына өзінің талмай еткен еңбегінің арқасында, мына жаттықтырушылардың арқасында үлкен жетістіктерге жетіп, үлкен елдерге, үлкен басқа шетелдерге барып келіп жатыр. Баласы атқа шапса, шешесі тақым қысады деп
тақымды қысып отырамыз, бір Аллаға жалынып. Қазақ қанымызда болғанымен әркім баласы палуан бола бермейді, әркім баласы чемпион бола бермейді. Енді Әділжан сонда бала кезінен байқалды ма? Мақтылығы қалай болды өзі? Бірден мектебіне бердіңіз ба? Жоқ. Бұл бірінші класта бір жыл каретаға барды. Одан бір жыл жүріп болғасын, одан бас тартты өзі. Көске барам деді. Сонымен екінші класстан бастап көске қатысты. Бұл өзің, әр баланың өзінің құмар туында да болады. Өзінің талабында ғой барлық нәрсе. Өзі мынау бірінші класта мынау каратемен айналысты. Ол уже бір жыл соған барып жүрді. Сөйтіп екінші класстан бастап көске ауысты. 9 жас, 8-9 жасынан бастап, 9 жасынан бастап көске қатысып келеді. Кене кезінде қағылез болатын, өте жылдам жүретін, жылдам қимылдайтын. Мынау отбасылы болғасын, барлық нәрсе осыған жүктелді ғой енді. Иә. Қазір ұлыңызға кәдімгідей сенесіз, түзде де үйде де. Иә, әрине. Үйдің тірлігі болсын, түздің жеңісі болсын. Сенемін әрине. Жаңағы алғашқы жетістігімді естігеннен бастап анама бірден хабар беремін дейді. Сіз қалай қабылдайсыз соны? Бірінші естігенде қуанамын. Құттықтаймын, одан жылайым. Қуанғаннан жылап алам. Ұлыңыздың үйленгеніне 4 ай болыпты қазір. Енді 15 жыл бойы осы үшеуіңіз бірге өмір сүріп келе жатырсыздар. Жаңағы үйге жаңа адам қосылды. Енді келініңізге қалайсыз? Келінім жақсы. Жақсы тәрбиеленген. Өнегелі жердің қызы. Бұрын өзім қарап, қадағалап, тамағын уақытылы беріп, әйтеуір осы келеттеп, тәттімді тағып, ол қосы кейінде осыған беріп, алдына әйтеуір тәтті тамағымды осыған қойып, сақтап жүрдім. Енді оның бәрін келінге тапсырдым. Енді келін өзі қадағалап. Бабын кетірмесе, балуан қайдан болсын деген? Иә, бабы келмесе қайдан болады балуан. Бабы келіп, бағы жанып, жеңді дейді, сол айтпақшы, бабын келтіріп атқан бір кісінің бірі осы. Құдай қаласа. Енді Құдай қаласа осы бала сияқты бір палуан туып берсе. Оныңды тәрбиелесем десеңші, Құдай қаласа. Иә, оныңды тәрбиелесем. Кейде мысалы жалғыз ұлы бар аналар қатты бір қызғанады ғой кейде келінін. Сіз де қалай қызғанасыз ба? Неге? Несін қызғаным оны? Енді ол өмір бақи қызғанып өтетін болсам, ол болмайды ғой. Жақсы нәрсе емес негізі қызғаныш деген. Сол. Енді өзінің өмірлік жары, ол бала ешқашан жалғыз жүрмейді. Екеуінің жақсы болған жақсы, соны тілеп отырам. Екеуінің бақытты болған тілеп, жақсы болған тілеп. Бәрекелді. Құдай қаласа Алла ниетіңізге жеткізіп, сол үйде немерелердің үні шықсын. Рахмет айтамын. Әрі қарай тағы балуандар шығаруыңызға тілектеспіз. Біздің қазаққа қашанда жеңіс керек енді. Бір шықса, осы үйден де шығады деп үміттенеміз тағы да. Құдай қаласа. Үйреніп қалдыңыз ғой балуан тәрбиелеп. Шығара беріңіз қазақтың батырларын. Рахмет әумин. Менің түп нағашым келді. Ассалаумағалейкум. Қалайсың? Мен тәрбиесі. Көте. Көте. Қан тәтені құшақтадың ба? Мен тәтесі осы мен. Келіңіздер, жоғары шығыңыздар. Үлкен мақсаттарға жете берер жағдай бар. Мінекей, тәттенің үйінде бұнар тасшыра. Жас кезімнен бастап спортқа қосылдың, мінекей енді сенің рахатыңды осы сенен көрсін дәрбіпті. Мынау келіндер көрсін, шешен көрсін, туысқандарың көрсін осы қызықшылығында. Аманшылықпен аман есен арамызда ұстып жүрегі. Әумин, Аллаху акбар. Бұл Әділжан маған жиеннен туған жиеншар болып келеді. Бұл өзі кішкентай кезінен осы әпкеміне келіп жүргенде байқайтын тұғын кішкентай кезінен осы спортқа бейімдеу еді. Спорт жолына түскен біздің ұрпағымызда осы Әділжан болды. Бұл Әділжанның келешегі үлкен. Бұл жас қой әлі, келешегі үлкен Құдай қаласа. Мінекей бұның жарыстарда озуы, жедеу озуы, бұл мынау өзінің тәрбиесінің дұрыс болғаны.
өзінің қойған мақсатын дәбіресіне шығып олатындай жігіт болған деп түсінем менімше. Сондықтан оған мен өте сенемін. Бұл енді Әділжанның өзі негізінде адамның дене құрылысынан, сөзінен, көз қарасынан белгілі болады ғой. Мынау соның барлығы осы Әділжаннан табылады. Сондықтан біз мынау әр уақытта бұған сенеміз, үміт артамыз, келешегін жақсы спортсмен болуына көзім жетеді мен. Әділжан, осы өзіңнің жетістіктеріңнен бөлек, тағы да ауылда чемпиондар шығаратын жаттықтырушы деп естідік. Алла сізге береке берсін. Қалай жігіттер шығатын сияқты ма болашақта да? Осы биыл бастадым ол жұмысты, өзімнен кейін шәкірттер тәрбиелеп. Ұстаздан шәкірт озар дейді ғой, құдай қаласа. Мықты-мықты палуандар шығып, мен жетпеген жетістіктерге жетеді деп ойлаймын әлде де. Енді сенің өмірің біреулерге қызық қой. Мысалы, сенің жолыңа жетістігіңе жету үшін кез келген жігіт сен сияқты болғысы келуі мүмкін. Енді қандай бір ерекше нәрселер ұнайды саған? Немен айналысасың азынан кешке дейін? Аптасына 6 күн қалада жаттығуда боламыз. Ауылға келгеннен кейін атқа мінгізіп, әрбір қазақтың шаңырағында бір-бір жылықтыру керек. Иә. Ол атқа мінейік барып. Құдай қаласа, ат ер қанаты дейміз. Ер қанаты ат дейді. Қанатын көрсетесің бе бізге енді? Көрейік барып. Кешегі чемпиондық медальдар үйде ме? Да, міне. Көріп, ол менде танысайық та. Ой, мына жердің бәрі толыпты ғой, барлығы. Мынау менің ең алғашқы медалім. Ең бірінші орындағы. Осы Темірланда ма? Иә. Естелік қылып сақтап қойғасың. Естелік сақтап қойғасың. Қанша жасыңда алдың? Бұны 15 жасымдағы ең бірінші. Бәрекелді. Сосын мынау біздің ауылда, мынау Темірланда әлем чемпионатын тұсаңда, олимпиаданы тұсаңда мына Қажымұқан турнирін ұтпасаң қызық емес ештеңе. Осы Қажымұқан атамыздың турнирінің бірінші орын медалі мынау. Осы ауылда қалыптасқан заң ғой, иә? Заң, осы ауылдың заңы. Бәрекелді. Мынау Қазақстан чемпионаты биылғы мынау. Сол медалі бірінші орын болды. Бірінші орын. Мынау 4 жылда бір келетін Ақбидай ауыл ойындары деген жарыстыққа. Осынау тұңғыш рет қазақ күресі кірген Азия ойындары мынау. Ашхабадта өткен. Ерекше екен, иә? Осы 17-те өтті? 2017-те, иә. Бұда да чемпион болдың? Бұда үшінші орын қола болды бұда. Үй болған сол. Иә. Мынау жақында ғана өткен Астанадағы әлем чемпионаты. Бәрекелді. Соның алтын медалын ал. Тамаша. Мына дипломыма биыл Қазақстан барысына қатыстым. Облыстық іріктеудің кезеңі бірінші орын. Осы Қазақстан барысында екінші ұтып шыққан кезде таң қалды жұрт, иә? Біраз әңгіме болып таң қалды. Мынау дипломымда Астанадағы чемпионат, әлем чемпионатының несі. Кешегі чемпионаттық бәрекелді. Тамаша. Мынау жастар арасындағы әлем чемпион болғам 2011 жылы Иран мемлекеті, соның грамотасы мынау. Не деген медальді мынау? Сол бала кезден бастап жинала берген ғой. Бала кезден біраз жиналып қалған. Әр медальдің бір тарихы бар, ә, кәдімгідей. Тарихы бар, әрқайсысының. Айта берсек, ұзақ ол. Дұрыс. Бәрекелді. Атқа мінейік онда. Атқа мінейік. Мына жақ бір тым тырыс рахат жер екен, ә? Иә, керемет. Кейде қалада жүріп, қаланың абыр-сабырынан шаршаған, оқу жаттығудан да шаршайсың. Сол кезде ауылға келіп, бір атқа мініп, бой сергітіп, бір демалғың келеді осы. Тура ауылдың төбесіне қарап жүреді екенсің да атпен, иә? Осы ауылда қазір қанша чемпион шықты? 4 әлем чемпионы шықты, және Қазақстан барыс жүлдесінің 2 дүркін жүлдегері шықты, Жұманазар Ерсұлтанов ағамыз. Және бірінші әлем чемпионы Абзал Арыстанбек, сосын Ғұмар Ғосман, Қырғызбаевтар. 4-ші өзім. Тамаша, иә? Кішкентай ғана ауылдан. Мынау атқа мініп жүргендер ағаларың ба? Мынау біреу әкемнің інісі ағам,
Рахматлы деген кісі. Ал бадам деген жерде тұрады. Осы ауылға келіп бұл кісі де атқан тұрады. Бәрекет. Ал біреу өзім досым, тайғылындай тепсіп өскен. Иә. Онда. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Қалайсыз аға? Құдай жақсы. Атыңызды Әділжанға беріңіз енді бір шапсын. Әділжан жасынан атқа құмар ма? Иә, Әділжан өзі жастайынан көкпарға құмар болатын. Әлі де қазір де көкпарлардан қалмайды. Күреске қалай барады, онда жарысты тұр осылай көр, ат солай қызығады атқада. Дұрыс қой, қазанат. Қазанатқа жақын болады ғой азамат деген. Жетістікке жеткенде бір ұлт үшін жеткендей сезінетін шығар енді. Иә, ұлт үшін, отан үшін, конечно, халық үшін. Күресте де жеңгенде халқым арнаймайды, отаным арнаймайды. Түгел, иә. Иә. Бір өзі бір жетістікке жеттім, өзім жеттім демейді. Иә, жоқ, жоқ. Қарапайым ол, ондай артық қозында меменсі, ондай несі жоқ. Қазақ жігітіне лайық болмасың. Бәрі бар десеңші. Иә. Бәрекет. Әр палуан осындай ақ болсын. Иә, сені қуанамын осындай палуан інім болғанына. Дұрыс қой. Сіз басқадан артықта уайымдайсыз ғой, бауыр болғансыз. Конечно, жаңағы анасы тақым қысып отырды, бұл бір жағасқа кетті десе не болды, кейбіреу телефонды өшіріп тастайды ғой. Мен кәдімгідей переживать етіп, не болды, не болды болған кезде, өзінен неған кезде жеңсең де жеңілсең де сен мен үшін палуансың деймін. Иә, әрине. Қуанып қалады өзі. Достарымен келе жатыр бұлар. Міне жатыр. Айындар аузың бәрі жақсыздамайтын жігіттер бәрі. Бәрекет. Тамаша. О, терлеп қапты деді. Ассалаумағалейкум. Аттарды амандасып жатыр. Міне, шана сүйретіп қауышқан ұлпа қарынды сағындым, асау тайы мініп алысқан қарқаларымды сағындым деп ақындар жырлағандай, әлемді мойындатса да ауылын сағынып оралған балуанның жағдайы міне осы. Бұл берекелі шаңырақ бағдарламасы. Отбасымыз аман, отауымыз биік, отанымыз тыныш болғай. Шабасындар ма тағы?